Австриядан анимациялық фильмдер мен әлеуметтік роликтер байқау мәресіне жетті. Шараға 14 пен 25 жастағы жас режиссерлер Еуропа мен бірнеше Азия елдерінен қатысқаны. Алайда қазылар алқасы өскемендік оқушы Айбек Түгелбаевтың еңбегін үздік деп тапты. Марапаттау рәсімінен 2000 евроны олжалаған Айбек жуырда Венадан оралды. Жас жұлдыз Айбек Түгелбаев өскемендегі Назарбаев интеллектуалды мектебінде оқиды. Ол оқушыларға арналған мнение бағдарламасының авторы. Жергілікті студияда Айбек өзінің жетекшісімен және достарымен бірлесіп көкейтесті мәселелерді арқау еткен түрлі бағдарламаларды әзірледі. Әлеуметтік роликтер байқауына қазіргі қоғамның күрделі тұстарын баяндау мақсатында қатысқан. Бұл әлеуметтік роликтің негізгі мақсаты ол ата-ананың балаға деген өзінің көзқарасын өзгертіп, осындай әлеуметтік желілерден бас тартып, осындай ұялы телефондардан басқа виртуалды әлемнен содан шектелсе, ол баланың көңіліне де, баланың тәрбиесіне де көп көңіл бөледі. Жас режиссердің идеясына мектеп студиясының жетекшісі Айнұр Әубәкірова қолдау білдірді. Тіпті роликтегі басты рөлдердің бірін өзі ойнапты. Ата-аналар, естеріңізді жиыңыздар, сіздер балаларыңызға керексіздер. Бұл режиссердің негізгі ойы. Австриядағы құрамына атақты сыншылар кірген қазылар алқасы қазақстандық жас режиссердің еңбегін жоғары бағалап, бірінші орынға лайық деп тапқан. Ең бастысы ол қоғамға пайдалы жаңағы идеяны қоғамға жеткізу. Қоғам, мысалы үшін, біз жеткізген ойды түсініп, қабылдап, ертең өзгеріп жатса, біздің мақсатымыз орындалды деген сөз. 16 жастағы режиссердің келесі жобасы шылым шегудің зиянына қатысты болмақ. Айбектің өзі бар құпиясын аша қоймайды. Түсірілімімен демалыс уақытында айналыспақ қойды. Гауһар Мұхатаева, Анна Лисенбердина, Дмитрий Пыхтин, Өскемен 24 кезет.